Амансыздар ма? Көшеде маскасыз жүргендер жазаға тартыла ма? Егер сіз далаға шықсаңыз маскасыз, ешқандай жауапкершілігі болмайды. Жұрт қандай жағдайда 83 мың теңгенің айбақысын арқалайды? Конечно, привлечет к ответственности. Сумма штрафа 83 тысячи тенге. Табысыз отырғандар айыппұлды өтеу үшін ақшаны қайдан табады? Как вы собираетесь штрафовать людей, у которых не было дохода полтора месяца? Жұмыссыз жүргендер үкіметтен үмітін үзген бе? Қазақстанның кедейлердің қатарына белгілерді жатқызуға болатындығын атап өткім келеді. Емханада таныс болмаса тегін дәрілерді ала алмаймыз ба? Данные препараты будут назначаться при обращении в поликлинике. Маска тағу не тақпау дәл осы әңгіме қазір кейіннен талқыланып жатыр. Биліктегілердің жауаптарды жұртты әбден тығырыққа тіреді. Мысалы, еліміздің бас заңгері көшеде бетпердесіз жүргендер жазаланбайды дейді. Әрине, жүгіруге болады, және серуендеуге болады. Үш кісі топтарды ешқандай топтарға ешқандай айыппұл жауапкершілігі жүктелмейді, және егер сіз далаға шықсаңыз маскасыз, ешқандай жауапкершілігі болмайды. Ал дүкенге немесе аптекаға кірсеңіз маскасыз, жауапкершілігі болады, өйткені ол жабық бөлме. Ал бас санитар дәрігердің пікірі мүлде басқа. Ол медициналық масканы ғимараттың ішінде де, сыртында да беттен тастамау керек дегенді айтады. На сегодня в условиях карантина требования ношения масок как в закрытых помещениях, так и на открытом воздухе обязательны. Поэтому с учетом этого предъявляются требования и привлекаются к ответственности граждане Казахстана, которые эти требования не выполняют. Үкімет тіпті бұл айыппұлдарды жол жүру ережесіндегі жазамен теңестіргендей. Жеңілдік жасау жағын айтам. Егер маскасыз жүріп айбақы арқаласаңыз, 7 күн ішінде төлеп тастауға тырысыңыз. Себебі? Если вы приближаетесь к местам многолюдного, то есть где находятся посторонние лица, не посторонние, а вообще окружение лица населения, то мониторинговая группа, конечно, привлечет к ответственности. Сумма штрафа 83 тысячи тенге, но в течение недели, если штраф оплачивается, сумма штрафа составляет немногим более 41 тысячи тенге. Это называется по упрощенке. Табысыз отырған жұрттың қалтасына айтарлықтай салмақ түсері анақ. Бірақ мұны ойлап жатқан бізде шенеунік жоқ. Қырғызстанның жоғарғы кенеш депутаты болса, аш жалаңаш отырған халқына жаны ашығаны есімізде. Оның бір жарым ай бұрынғы пікір назарымызға ұсынамыз. Даже доктора говорят, в открытом пространстве маски не нужны. В закрытом помещении маски должны быть, в открытом не нужны. Как вы их собираетесь штрафовать? Плюс одна маска стоит в аптеке 12 сом, на базарах 20-25 сом. И в день, согласно заключению врачей, в день маски надо менять каждые 3 часа, то есть в день 50 сомов. Как вы собираетесь штрафовать людей, у которых не было дохода полтора месяца? Урматтой Укмет. Это же издевательство. Потом вы удивляетесь, что в регионах бунты назревают. Бізге де мұндай батыл шенділер ауадай қажет ақ. Тұрмысы нашарлайтын 1 миллион азаматтың мұңын мұңдайтын. Я, қате естімедіңіз, табысымыз төмен дейді екен. Жалпы ішкөлім төмен деген кезде кедейлер саны сөзсіз өсет. Өйткені халықтың табысы төмен дейді. Кедейшілік шегі Қазақстанда 8% деп көрсетілсе, енді ол 12,7% болады. Бұл қосымша 800 мың адамның тұрмысы айтарлықтай нашарлайды. Қазір бүкіл әлем пандемиямен күресіп жатыр. Сондықтан экономиканы тұрақтандыру әрекеттерін бірлесіп жасамасақ, жағдай мүлдем қиындайды. Болашақ ұрпақтың мүмкіндіктерін жоғалтып алуымыз мүмкін. Дүниежүзілік даму банкінің бұл болжамы былай тұрсын, қазірдің өзінде ішер асқа, мінер атқа зар болып жүргендер жетіп артылады. Бар тапқанын азаматтар тамаққа ғана жұмсайды. Басқа өзге де көңіл көтеруге, ялмаса өзін дамытуға арналған шығындардың тіпті жоқ екендігін байқауға болады. Біздің халық негізінен азық-түлік алуға ақшаларын жұмсайды. Ең қиындығы осы. Ол дегеніміздің негізгі көрсеткіш біздің халықтың әлде де болса табысының орташадан төмен екендігін көрсетеді. Және де еліміздің кедейшілік деңгейінде өмір сүретіндігін, еліміздің Қазақстанның кедейлердің қатарына белгілі дәрежеде жатқызуға болатындығын атап өткім келеді.
Жоқ, бәрі бірдей кедей деуге келмес әрине. Бар бізде талай құртойлар. Мысалы, Павлодарда карантинге қарамастан қызын ұзатып жатқандар тұтылды. Сыңсу айтып үлгердім екен. В одном из кафе проводилось қыз ұзату. Тәмханалардың бірінде қыз ұзату өткізген анықталды. Ол жерге 50-ден артық адам жиналған. Карантин ережесіне сай отбасылық мереке өткізуге тыйым салынған. Қазіргі таңда тиісті шешім қабылданғанға дейін аталмыш тәмхананың есігі жабылып, мөр басылды. Локдаунда пысқырмайтындар моншаларда терлеп тепшіп те жүр. Карантин туралы білмепті. Я жүре берсең, көре бересің деген осал. Бани, сауны, кальяны, кафе, где были выявлены нарушения, многие администраторы, а также владельцы заведений, они утверждали, что не знали о том, что в период локдауна их деятельность запрещена. А говорили о том, что сосед, друг, брат сказал, что им разрешено работать. Анау айтты, мынау айтты дейтіндей сыбыс емес нақты мәліметке тоқталайын. Денсаулық сақтау министрлігі парацетамолмен тағы 4 препаратты тегін бермекші. Мұқият тыңдаңыз. Рассматривается, что включить на АЛО, на амбулаторное лекарственное обеспечение, это жаропонижающие препараты парацетамол и ибупрофен, и антикоагулянты ривароксабан, апиксабан и добигатран. Айта кетейін, бұл дәрілерді алудың өзіндік ережесі бар, қаперде болсын. Данные препараты будут назначаться при обращении в поликлинике по месту прикрепления и наличии соответствующего диагноза на ранних стадиях, когда будет иметься возможность лечения на дому при нетяжелом течении, будет задействована данная схема лечения под контролем докторов. Данные препараты будут переданы для пациентов бесплатно. Ауырып дәрі таппай қиналып жүргендерге бұл таптырмас мүмкіндік екені сөзсіз. Жығылғанға жұдырық, енді дәріханаларда термометрлер тапша. В аптеках нет термометров. Да, это проблема. Это проблема. Об этой проблеме мы знаем, мониторинг группы об этом тоже сигнализирует. Сейчас ведутся переговоры с поставщиками. Тот поставщик, который занимался поставкой термометров, получается, закрылся. Сейчас будет найден другой поставщик, и этот вопрос будет решаться. Алматы қаласының әкімі жанын шүберекке түйіп отыр. Күзде жағдай ұшуы мүмкін дейді. Пікірі жақсы айтпай жаман жоқ. Сақадай сай болғанымыз абзал дегенге саят. Сейчас мы смотрим, что будет осенью. Есть варианты, там, оптимистический прогноз, пессимистический, но мы лучше пойдем по пессимистическому прогнозу, будем готовиться к худшему, и для этого необходимо также просчитать все, что необходимо, и лекарства, и СИЗы, и все остальное, и по потребности, необходимости мы будем далее выделять дополнительные деньги. Бетін аулақ қылсын. Осылай дұға етіп жатқан иісі мұсылман қауымы құрбан айтты ерекше атап өтуде. Биыл тұңғыш рет құрбан шалудың онлайн форматы іске асуда. Қашықтықтан құрбан шалу жобасын қолға алдық. Осы мақсатта құрбан 2020.kz сайты ашылып, 24 шілдеден, яғни бүгіннен бастап, 24 сағат бойы іске қосылады. 30 шілдеге дейін құрбандық шалуға онлайн тапсырыс қабылдайды. Кез келген азамат онлайн түрде құрбан шалуға тапсырыс бере алады, Алла қаласа. Онлайн режимде тапсырыс қабылдап, құрбандық етін көмекке зәру жандарға тарату тәжірибесі Түркия, Малайзия, Индонезия, Біріккен Араб Әмірліктері сынды бір қатар мұсылман мемлекеттерінде бұрыннан қалыптасқан және жыл сайынғы игі дәстүрге айналған. Бас мүфтидің айтуынша, онлайн құрбандықтың басты ерекшелігі ет түгелдей мұқтаж жандарға беріледі. Онлайн тапсырыс арқылы құрбандық шалу кезінде осы кезге дейін дағды болып үйреніп қалған малды өзіміз таңдау, қасапшының жанына барып, өзіміз қатысу секілді жағдай болмайын деп тұр. Бұл жобаны карантин кезінде құрбан шалуға ниет еткен азаматтардың ниетін жүзеге асыру мүмкіндігі ретінде ұсынып отырмыз. Алла қаласа, аталмыш жоба келесі жылда өз жалғасын табады деген үміттеміз. Онлайн құрбандық шалу барысында имамдарымыз делдалық қызмет жасамайды. Екі ортада жүріп пайда табумен айналыспайды. Біздің міндет халыққа қызмет. Құрбандық шалу рәсімін ұйымдастыру және құрбан еттерін мұқтаж жандарға үлестіріп беру ғана. Тағы бір ескертетін жағдай осы кезге дейін құрбан шалған азаматтар құрбан етін үшке бөліп, бір бөлігіне ағайын туыс, көрші қолаңға арнап айттық дастархан жаятын.
Пандемия жағдайына байланысты биылғы онлайн бойынша құрбандық шалынған кезде еттің үштен бірі шалған адамға берілмей, түгелде әлеуметтік аз қамтылған жандарға мұқтаж отбасыларға үлестірілетін болады. Ниеттіліктеріңіз қабыл болсын деген тілекпен бағдарламаны аяқтаймыз. Хабар барысында айтылған пікірге қосарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар, ұнап жатса лайк басыңыздар. Бүгінгі айтарымыз осы, жақсылықта жолығайық, ауырмаңыздар.